Қостанайдағы Баян Сұлу кондитерлік фабрикасы осы жылдың алғашқы 2 айында 6000 тонна өнім шығарған. Кәсіпорын осы қарқынмен жыл соңына дейін өндірілетін тәттілер көлемін 40000 тоннаға жеткізуге ынталы. Кәсіпорынның жаңалықтарымен танысып қайтқан тілшіміз толықтырады. Баян Сұлуда жыл сайын бір жаңалық, инновация енгізіліп, жаңа желілер қосылып жатады. Оның бәрі мемлекет қолдауының арқасы. 3 жыл бұрын іске қосылған вафли жасайтын мына желден тәулігіне 6 тонна өнім шығады. Жұмыстың бәрі автоматтандырылған, адам күші бақылап, бағыттау үшін ғана қажет. Пеште пісіруші міндетін атқара бастағаныма бір жылдан асты. Еш қиындығы жоқ, адамға көп күш түспейді. Негізгі жұмысты техника атқарады. Мен мұнда 6 жылдан бері еңбек етемін. Жұмысым өзіме ұнайды, айлығымыз уақытымен беріледі. 40 жылдан астам тарихы бар кондитерлік фабриканың рекордтық көрсеткіші 40000 тонна өнім. Оған 2014 жылы қол жеткізген. Былтыр Ресей рублінің құлдырауынан экспорт әлсіреп, соның салдарынан өнім көлемі 31000 тоннаға дейін төмендеді. Теңге еркін айналымға жіберілген соң жағдай тұрақталып, экспорт көлемі 30%-ға артты. Экспорттың едәуір бөлімі бұл негізінен Ресей. Қазіргі таңда біз Владивостоктан Калининград қаласына дейін сатамыз. Ендігі өнім өндірісін қарастыратын болсақ, алдыңғы жылға қарағанда бізде өсім келеді осы 2 айдың ішінде. 2000 адам еңбек ететін фабрикада тәттілердің 250 түрі шығарылады. Биыл тағы бисквит цехын ашу жоспарда. Желі іске қосылса, ұжым қатары тағы да 30 адаммен толықпақ. Кәсіпорын өнімдері қазір аймақта кеңінен сұранысқа ие. Алғашқы 2 айда 6000 тонна өнім шығарған фабрика ұжымы 2 жыл бұрынғы рекордтық жетістігімізді қайталаймыз деп отыр. Абылай Маудан, Эдмек Мұхамедияров, Қостанай, 24 KZ.